Бұл күні көптеген адамдар қиын сәттерде көмек қолын созған жандарға рахмет айтуға асығады. Осындай азаматтардың қатарында еріктілер, полицейлер, өрт сөндірушілер бар. Мәселен, мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің бөлімше командирі Евгений Ефремов жұмыс барысында 40-тан астам адамның өмірін сақтап қалған. Біз осы мамандықты таңдай отыра туған туыстарымызға қоршаған ортаға жақсылық жасағымыз келеді. Бізде тілсіз жаумен бетпе-бет келеміз. Біз үшін ең үлкен алғыс құтқарылған өмір деп білемін. Бұл күні мен өзімнің тәлімгерлеріме шынайы алғысымды білдіргім келеді. Салтанатты шара барысында өскелең ұрпақты тәрбиелеу, қаланың инфрақұрылымын жақсарту мәселелері талқыланды. Қаңтар трагедиясының оқиғалары да назардан тыс қалған жоқ. Өңір басшысы ақмолалықтардың еліміз үшін қиын сәттердегі ауыз біршілігін атап өтті. Бүгін біз шынымен жақсы мерекені атап өтудеміз. Біз ең алдымен аға буын өкілдеріне алғыс айтамыз. Ата-аналарымызға, ұстаздарымызға үлкен рахмет айтқым келеді. Кездесу өңірді дамытуға елеулі үлес қосқан азаматтардың облыс әкімінің алғыс хаттарымен марапаттауымен аяқталды. Абзал Азаматұлы, Александр Гауот, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкші ақпарат.